19 қазан Қазақстанда құтқарушылардың кәсіби мерекесі атап өтіледі. Осы ретте Бөрлі аудандық мәдениет үйінде азаматтық қорғаныс саласының қызметкерлері күніне орай мерекелік шара өтті. Жиында бірқатар мамандарға алғыс хат табысталып, мерекелік концерт ұйымдастырылды. Быйыл азаматтық қорғау органдарына 27 жыл. 1995 жылы Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитеті құрылып, 19 қазан құтқарушылар күні болып белгіленді. Бұл кәсіби мереке 2008 жылдан бері аталып келеді. Шара барысында аудан әкімінің орынбасары Мұхтар Нұрмақов мерекемен құттықтады. Құтқарушылар күні кәсіби мерекеменен аудан әкімдігі атынан құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бұл қиында жауапты мамандықты егеру кез келген адамның қолынан келмейтіні анық. Себебі сіздердің абыроймен жауапкершілікпен атқарған қызметтеріңіз әрбір құтқарылған адамның өмірі мен өлшеме. Сондықтан алдағы уақытта да сіздер осы өздеріңіз жауапты қызметіңізде адал қызмет атқарады деп сенеміз және баршаңызға алдағы уақытта тәуелсіз еліміздің дамуы жолында жаңа табыстарға жете беруге тілекшімін. Бөрлі ауданы әкімінің алғыс хаты мен төтенше жағдайлар бөлімі және өрт сөндіру қызметінің мамандары марапатталды. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы полковник Ернұр Өтегеновтің алғыс хаты мен Успен және Бөрлі ауылдық округтерінің әкімдері, 9-шы өрт сөндіру бөлімінің қызметкері, Бөрлі орман және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемесінің директоры, Бөрлі ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары және 13-ші өрт сөндіру бекетінің қызметкерлері марапатталды. Әрі қарай құттықтауымен аудандық мәслихат хатшысы Қайрат Ермекбаев сөз сөйлеп, 28-ші өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлеріне алғыс хат табыстады. Бөрлі аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы азаматтық қорғау подполковнигі Қайрат Жұмағалиев әріптестерін мерекемен құттықтап, алғыс хат табыстады. Бөрлі ауданының өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлеріне, азаматтық қорғау қызметінің басшыларына, ауылдық округ әкімдеріне рахмет айтамын. Алғыс хат иелерін құттықтаймын. Баршаңыз бұдан да зор марапатқа лайықсыздар. Бүгінгі мереке күні сіздерге мықты денсаулық, отбасылық бақыт, міндеттеріңізді абыроймен атқарып, аман-есен зейнет демалысына шығуларыңызға тілектеспін. Азаматтық қорғау аға лейтенанты Амир Альжанов нөмірі 9-шы өрт сөндіру бөлімінде 2 жылға жуық уақыттай қызмет атқарып келеді. Бұл мамандықты таңдағаныма өкінбеймін дейді. Трудовая деятельность у нас проходит, как сказать, в таком напряженном режиме. Төтенше қоңырау қашан түсетінін білмейсің, сондықтан әрқашан жауынгерлік әзірлікте жүреміз. Барша әріптестерге жоғары жетістіктер, отқа салса жанбайтын батырлық тілеймін. Қандай жағдай болмасын, әркезде жақсы көңіл күймен жүріңіздер. Төтенше жағдай қызметінің мамандары қауіп қатерге бас тігіп, өзгенің өміріне араша түсіп, батырлық танытып жүрген қайсар жандар. Қажет жағдайда медициналық көмек те көрсетеді. Төтенше жағдай қызметінің мамандары қауіп қатерге бас тігіп, өзгенің өміріне араша түсіп, батырлық танытып жүрген қайсар жандар. Қажет жағдайда медициналық көмек те көрсетеді. Төтенше жағдайлар қызметі профилактикалық жұмыстарды да жүргізеді. Азаматтық қорғау подполковнигі Медет Муханов осы бөлімде 2015 жылдан қызмет атқарады. Наша работа заключается в профилактике. Біздің жұмыс төтенше жағдайлардың алдын алу, ескерту және профилактикалық шаралар өткізумен жүргізіледі. Олар мезгілдік болып бөлінеді. Көктемгі шаралар, яғни су тасқынына дайындық, жазғы, күзгі шаралар болып бөлінеді. Жалпы айтқанда төтенше жағдайлардың алдын алып, оларды болдырмау жөніндегі жұмыстармен айналысамыз. Салтанатты шара демалу орталығы ұйымдастырған концерттік бағдарламамен жалғасты. Өз кезегінде біздің редакциямызда құтқару қызметінің мамандарын кәсіби мерекелерімен құттықтайды. Анаргүл Күшірбаева, Майя Амирова, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.